Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Біз бүгін Абай жолы роман-эпопеясын мектепте оқытуда онлайн сервистерді тиімді пайдалану тақырыбы бойынша сіздерге өз жұмыстарымызды таныстырмақшымыз. Біз Google сайтта Абай жолы бойынша тапсырмалардың жинағын орналастырып қойдық. Романды оқымас бұрын алдымен оқушыға оқырман күнделігін толтыру ұсынылады. Бірнеше парақтан тұратын оқырман күнделігін толтырып біткеннен кейін оқушылар Canva сайтында бетіне иллюстрациялық мұқабасын жасап, мектептің кітапханасына шағын кітапша ретінде ұсынса да болады. Енді романды бастамас бұрын роман неліктен эпопея деп аталды? Сол сұрақтың жауабын іздеу барысында біз Жидебайдағы Абайдың кешеніне осындай виртуалды саяхат жасатқыздық. Одан кейін Семейдегі Абай мұражайына виртуалдық саяхат жасау арқылы оқушылардың айтылым дағдыларын жетілдіруге байланысты жұмыстарды орындадық. Мұнда материалдарды ең жақсы білетін оқушылар гид рөлін атқарып, басқаларына кешеннің ішін таныстырып, мұнда карталарды, экспонаттарды қалай орналасқандықтарын барлығын таныстырып айтып өтсе де болады. Енді әрбір тарауға біз түсініктемелермен қатар сабақ презентацияларын да орналастырдық. Одан кейін әр тарау бойынша біз Google документ, яғни Google құжатта тест жұмыстарын орындатқыздық. Келесі Jumbo Art деген Google'да қосымша бар. Сол Jumbo Art деген қосымшада оқушылар таңдау бойынша тапсырмаларын өздері орындай алады. Мұнда плакат ретінде немесе ақыл картасы ретінде де осы жұмыстарды Jumbo Art қосымшасында орындайды. Одан кейін тағы бір қызықты нәрсе бұл Google Excel'де орындалады. Мұнда әрбір топтың жұмысы, мұнда әрбір Excel'дің әрбір парақшасымен белгіленеді. Одан кейін 4 топтың жұмысы әрбір парақшада тұрғаннан кейін мұғалімге тексеріп алуда оңай. Келесі тапсырма бұл бізде Learning Apps'та орындалады. Егер сіздер білесіздер, Learning Apps'та егер тапсырма қате болса, онда сіздің тапсырмаңыз қызылмен беріліп тұрады. Ар жағында енді барлық тапсырмалар, осыған ұқсас тапсырмаларды жасауға болады. Және кім орындады, орындамады, соны да байқап көруге болады. Одан кейін Jumbo Art'қа ұқсас бізде Padlet қосымшасы. Бұл Padlet қосымшасында Jumbo Art'қа ұқсас оқушылар өздерінің плакаттарын дейміз ба, соларды жасап рәсімдей алады. Енді ең соңында қорытынды бөлімде біз осы Canva бойынша оқушылардың иллюстрациялық жұмыстарын жасауына мүмкіндік береміз. Бұл әрі ең соңғы оқырман күнделігінің бастапқы бетін рәсімдеуіне, әдемілеуіне осы жерде Canva сайтының көмегі бар. Енді ең соңында осы Powtoon деген сайтта оқушылар өздерінен кейінгі оқушыларға Абай жолын ұсынуға 5 кеңес бере алады, немесе Абай жолында ескеруге тиісті 5 қағидатты осындай электронды форматта өздері ұсына алады. Енді сонымен жұмыстарымызбен таныстырайық. Тыңдағандарыңызға рахмет.